Қазір түсіндім. Айтам қызыма. Айнұр, ұбытының жауабы шығып қойыпты. 140 балдан 52 бал деген бұл не сұмдық? Сен бұл балмен қай универге, қай грантқа түсесің? Егер сен универге түспесең, диплом алмасаң, болашағың не болады? Сізді болашағым шынымен қызықтыра ма? Құрметті ата-аналар, сізді балаңыздың болашағы шынымен қызықтыра ма? Жоқ, өзіңіздің абыройыңыз үшін шырпыр болып жатырсыз ба? Қазіргі білім мына тұрған екі парақты емес, ақыл мен жүректе. Өзіңіз балаңыздың не қалайтынын сұрап көріңізші. Маған ұбытты, тест, тапсыру, тесттармен жұмыс мүлде ұнамайды. Менің қалайтыным маркетинг, мына жердегі схемалар, Инстаграм, Ютуб, блогерлік. Ұнамайды маған ұбытты. Көптеген ата-аналар баланың бүкіл болашағын осы ұбытыға кеп тіреп қойған. Ал бісміллә деп ұбытыға келе жатырмыз. Мен тапсырмайын бәрібір ұбыты косметолог 12 балл жинап шығамын, өзім позор боласың. Тапсырасың ертең, бухгалтер боласың, болмаса доктор боласың. Қандай бухгалтер, мама, түсінші, у меня своя жизнь, своя выбор. Свой болады, сволыш, свой болады, түсіндің ба? Тапсырмайын бәрібір. 2019 жылғы статистика бойынша Қазақстанда 84 мың жоғары білімі бар жастардың жұмыссыздық екені анықталған. Егер дәл осы тенденция ары қарай қайталана беретін болса, біз жұмыссыздар еліне айналамыз. Болашақ дамыған елдерде искусственный интеллект, роботизация, soft skills, чат-бот, YouTube, интернет-маркетинг осылай қарай кетіп бара жатыр. Әлемдік деңгейдегі кешегі алаш ардақтылар армандаған Европаның халқы қазір креативті ойлайтын, сыни ойлай алатын, болашағын өзі басқара алатын, заманауи техника мен технологияны меңгерген керемет жастарды дайындап жатыр. Ал біз не істеп жатырмыз? Құрметті ата-ана, балаңызды кінәлауды, оны баса беруді тоқтатыңыз. ұбт-дан алған бал балаңыздың 70% білімін көрсетсе, болашақтың 0%-ын көрсетеді. Менің көршім 4 дипломы бар құрылысшы. 4 дипломды құрылысшынікі ме? Жоқ, юрист, экономист, саясаттанушы. Және философия ғылымдарының магистрі. Мені? Құрылысшының дипломын алсам, дәрігер болып кетеме деп қорқам. Қазір біздің елде бәрі сондай болып кетті ғой. Диплом мен жұмыс сай келу деген ол бір лотерея сияқты ғой. Құрметті ұстаздар, сіздер әлемдегі ең жауапты, ең күрделі, ең маңызды істеп жатырсыздар. Ұлттың болашағын жасау жолында сіздердің еңбектеріңіз орасан зор. Бірақ та балаларды мектепте қалыптасып қалған жүйемен шаблондап, оларды зомбылай беруді тоқтатыңыздаршы. Сіздердің мектептеріңіз ұбт-ны 2 күннен кейін тапсыратын болады. Неге сіз осының бәрін ертерек айтпадыңыз? Біз оқушыларды дайындап қоятын едік қой. Егер де сіз әр баланың тетігін тапсаңыз, оның жүрегінде не бар екенін білсеңіз, оның қабілетін анықтасаңыз, кез келген баланың болашағын жарқын қыла аласыз. Бұны 1950 жылдары Виктор Федорович Шаталов деген атақты ұстаз дәлелдеп кеткен. Ол оқымайды, топас, миына сабақ кірмейді деген 33 баланы жинап алып, солардың бәрін үздік оқу бітіріп, жоғары оқу орындарына түсірген, ғылым докторларын жасап шыққан. Сол Виктор Федорович Шаталовтың айтуы бойынша топас бала жоқ. Балалардың бәрі гений, дұрыс жүйе жоқ оларды тәрбиелейтін. Енді сіздерде 2 жол бар. Осы қатып қалған қазіргі жүйемен ұбт, жоғары оқу орнына түсіру, диплом алу, содан кейін бір жерге барып жалшы болып жұмыс істеу сияқты. Балалардың санасын таптап, олар рационалды ойлай алмайтын, шаблонға түскен бір инкубатордағы тауықтарды тәрбиелеу. Және де сол арқылы 84 мың жұмыссыздардың қатарын толтыру. Немесе екінші жол, баланың жүрегіне үңіліп, оның қабілетін анықтап, заман, әлем, ғалам қайда бара жатыр? Қандай мамандықтар сұранысқа ие, соны анықтап, баланы соған қарай бейімдеу, оны еркін ойлай алатын, сыни ойлай алатын қасиетін дамытып, қыран сияқты тәрбиелеу. Қыран болып тәрбиеленген бала қорадағы тауық сияқты, қашан менің ием қамайды екен, қашан менің ием жем шашады екен деп отырмайды.
қазір бүкіл әлемнің аузында жүрген Стив Джобс болсын, Билл Гейтс болсын, Цукерберг болсын, Джек Ма болсын, ешқайсы жоғары оқу орнын бітірмеген. Сондықтан олар елдің қоры сор болып қалған жоқ қой. Әрине бұл деген балалардың бәрі жоғары оқу орнына түспесін, бірден кәсіппен айналысып кетсін деген әңгіме емес. Әр бала өзінің болашағын, өзінің тағдырын өзі таңдап алу керек. Өз өміріне өзі жауап бере алатын, сондай сыни ойлай алатын еркін балаларды біз тәрбиелеуіміз керек. Әрине, таңдау еркі өзіңізде.